Биыл Махамбет ауданының құрылғанына 95 жыл толса, Батыр Баба адуынды ақын Махамбет Өтемісұлының туғанына 220 жыл. Осыған орай аудан орталығында салтанатты шара өтіп, мерекелік кеш соңы гала концерт қоласты. Айтулы мерекеге орай өткен салтанатты жиында ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына ереулі үлес қосқан бірқатар азамат облыс және аудан әкімнің алғыс хаттарымен марапатталды. Сонымен қатар бір топ сан саланың қызметкеріне аудандық мәслихат төрағасының Атырау облысы бойынша мемлекеттік қызмет істер департаментінің алғыс хаты табысталды. Мерекелік шара соңы гала концертпен жалғасты. Құрметті махамбеттіктер, аудан тұрғындары және Махамбет ауданының қонақтары, бүгінгі мына аудан әкімі мен мәдениет үйінің ұйымдастыруымен Махамбет Өтемісұлына 95 жылдығына орай керемет тамаша танымал әншілер келіп, мына ел ауданымыздың жақсы қонақтары келіп, бүгінгі жақсы кешті ұйымдастырып жатқандарыңызға көп-көп рахмет, ризашылығымызды білдіреміз. Ауданның мерейтойымен Махамбет Өтемісұлының 220 жылдығына орай өткен гала-концертте қазақ эстрадасының жарық жұлдыздары аудан халқына көтеріңкі көңіл-күй сыйлады. Махамбеттіктер танымал әндерді қосылып шырқап, бір серпіліп қалды. Орталық алаңда өткен гала-концертті тамашалауға мыңға жуық адам жиналды. Бүгін мына Махамбет ауданына керемет жұлдыздар келіп, халық дейтін бір рухани керім демалып қалып жатыр. Мына осыны ұйымдастырып жатқан аудан әкіміне, мәдениет үйіне, мәдениеттің қызметкерлеріне, еліміз тыныш, халқымыз аман болсын, осындай жақсы көрініс, осындай жақсы жұлдыздар келе берсін. Мынадай еш уақытта жиналып көрген жоқ. Бүгін деген халық дейтін масқара, өте тамаша. Мерейтойға орай өтетін шаралар легі жалғасуда. Жуырда Жайықтың бойы көк шалғын атты ауылдық округтер арасында сайыс өтсе, Атамұра халық аспаптар оркестрі ауыл аймақты аралап концерттік бағдарламасын ұсынуда. Халыққа рухани азық сыйлар мұндай шаралар жыл соңына дейін өтетін болады. Нұрлыгүл Ғалымжанқызы, Қазбек Айтқалиев, Алмат Мұрат, Махамбет ауданынан.